Петропавл қаласының тұрғыны Ұлытан соғысының ардагері Полина Капотилова бүгінде 91 жаста. Ол қиыр шығыстағы шайқасқа қатысқан. Майданға 1942 жылы аттанып, 45 жылдың қазан айында елге аман есен оралады. Қарт майдангер аэродромда қызмет еткен. Жас кезінде соғыстың қиыншылығын көрген Полина Себастьянына бүгінгі бейбіт өмірді бағалауға жеттейді. Ардагердің естелігін тыңдап қайтқан тілшіміз жалғастырады. Полина Капотилова бізді есіктен қарсы алды. Үйдің ішінде ептеп жүргенімен сыртқа шыға қоймайды. Өйткені аяғының сырқаты бар. Жасы 91-ден асқан қарт майдангер сона 30 жылдар туралы сәлі мұта бастағанымен басым көпшілігі есінде. Ардагер соғыса қалай шақырту алғанын әңгімелеп берді. 1942 жыл, жасым 18-де, мамыр айының басы болатын. Біз далада картоп ектік. Үйге кірсек әскери комиссариаттан шақырту келіпті. Содан медициналық тексеруден өтіп соғысқа жарамды деп таныды. Менен қандай құрылымға барасын деп сұрағанда мен танкист боламын дедім. Мені кейін жүргізушінің оқуына жіберді. Сол жылды маусым айында ант қабылда Полина Капотилова өзге қыздармен бірге қиыр шығыста жапондарға қарсы жүріп жатқан майданға аттанады. Сонда батысқа жібермегеніне қынжылдық тиді. Өйткені олар қанішер фашистермен шайқасқылары келіпті. Әскери бөлімге пойызбен 13 тәулік жүріп ашығып жеткен екен. Полина Себастьянына Хабаров облысы төңірегінде аэродромға жанар жағармай жеткізумен айналысыпты. Бірде көлікпен келе жаттым. Қасымда тағы бір адам бар. Кенет жолдың ар жағына күйетке түсіп бара жатқандай болдым. Ол машинаға жүктің дұрыс салынбағанының салдары. Бірден рөлді солға бұрып, тежегішті басып қалдым. Көліктің төрт дөңгелегі көкке қарап бір аударылып түсті. Өзіміз аманбыз. Алмай құйылған бөшке жарылып, сұйықтық сыртқа төгілді. Бұл 43 жылы болатын. Содан жерге сіңген майдың кетпеген 45 жылда көрдім. Полина Капотилова екі бала тәрбиелеп өсірген. Бір ұл, бір қыз. Бес немересі мен бес шөбересі бар. Қазір қызының қолында тұрады. Анам өте мейірімді адам, белсенді, бірақ соңғы уақытта денсаулығына байланысты ешқайда шыға қоймайды. Бұрын саяжайда еңбектенетін, тіпті жаз бойы сонда қонатын. Табиғатты жақсы көреді. Қазір теледидар қарайды, жаңалық оқиды. Әсіресе сөз жұмбақ шешкенді ұнатады. Анама мықты денсаулықпен ұзақ ғұмыр тілеймін. Полина Капотилованы қызының алақанында ұстап отырғаны көрініп ақтыр. 8 наурыз мейрамында қарт майдангерді балашаға туған туыс құттықтауға келеді. Анам қонақтарды жақсы көреді. Сонда мерекелік дастарқан жайып, анамның сүйікті тағамы ет салынған бәліш пісіріп беремін дейді ардагердің қызы. Данаш Хамзина, Владимир Бараков, муниципалдық телеарна.